6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Бау-бақшада, жылы жайда өсіміз. Болып қалды екен. Тыңшы жіберіп тексертпесем болмас. Әлем, саған артық салмақпен күресу керек секілді ме? Қалай өзі? Жоғы, о не дегенің? Менде ешқандай артық салмақ жоқ. Картоп айтқандай, бақшадағы ең шымыртың шымын. Танаш, бұныңды брокколи естімесін. Сонмен, не мәселе? Негізі бәрі өз орнында. Бірақ жаңа дабыл түсті. Барлауға барып келсең қайтет? Әрине, 5 минуттың ішінде не болғанын біліп келем. Сәттілік тілейм. Жақсыға барып кетем. Шыны менде артық салмақ бар ма? Өзімді қолға алмасам болмас. Қандай ұсқынсыз ет. Біраз арықтау керек екен. Жоқ, негізі әдемі ақ жігіт. Тек жарықтың дұрыс түспей тұрғаны болмаса. Келдің бе? Не біле алдың? Іштегі жағдай қалай? Тұра тұршы. Демімді басып алайын. Ай, ай, кешір. Балақайдың жағдай жақсы ма? Не деген? Шыдамсыз едің. Енді бағанадан бері күтіп тұрған жоқпын ба? Балақайда бәрі жақсы. Көңіл күйі де керемет. Тек анасы сәл көңілсіз көрінеді. Анасы дейсің бе? Демек, анасының көңіл күйі болмаса, ол балақайға да әсер етеді деген сөз. Иә, жігіттер, қандай көмек керек? Аққажан, бізде ерекше жағдай болып тұр. Біз бүгін балақайға ғана емес, анасына да көмектесуіміз керек. Ол кісі бүгін көңілсіз жүреді. Менің ойымша, күннің күрт салқындауы анасын уайымға салып қойған секілді. Ол кісінің балалары үшін алаңдауы заңдылық. Салқын тиіп тұмауратып қалмасын дейді ғой.
қатты бұрыштың құрамындағы дәрумендер иммунитетті көтереді және күйзелісті басуға көмектеседі. Біз анасына осы екі көкөністі ұсынып, хат жолдасақ, бір оқпен екі қоян атқандай боламыз. Жарайсың, Баклажан. Мен онда хабарламаны жолдайын. Айтпақшы, артық салмақтан арылуға қандай дәрумен көмектесетінін білесің бе? Не үшін? Бала қайда артық салмақ жоқ еді ғой. Ол білдіршінге емес. Біздің арамыздағы біреуге керек. Артық салмақтан арылғысы келіп жүр.